Алматы облысында Жетісудің киелі жерлері жобасы жүзеге асырыла бастады. Осы мақсатта арнайы кеңес құрылып, 100-ден астам киелі жердің тізімі жасалды. Оның құрамында табиғи саябақтар мен тарихи кесенелер, тамғалы тастар және көне қорымдар бар. Сақ дәуірінің аса әрі ескерткіші бес шатыр қорымы Іле өзенінің Қапшағай көліне құяр тұсында орналасқан. Жетісу археологиялық экспедициясы өткен ғасырдың 60-шы жылдарында бұл жерде зерттеу жұмыстарын жүргізді. Зерттеу барысында мұнда үлкенді кішілі 31 оба бар екен анықталып, соның 18-і қазылды. Бес шатыр зираты бұл күнде көне дәуір архитектурасының сирек кездесетін айрықша ескерткіштері қатарына жатады. Ол жақында ғана ЮНЕСКО желісіне енген Алтын емел ұлттық табиғи саябағының аумағын орналасқандықтан мұнда келетін саяхатшылар қатары да жыл сайын көбейіп келеді. Халықаралық дәрежеге сай еңбек етуіміз керек. Бұған енді біздің барлық толық жағдайымыз бар. 3-5 ғасырдағы сақ қорғандары, біздің ата-бабаларымыздың жаңағы қалай әдет-ғұрпы болған, қандай мәдениеті болған, қандай жаңағы осы үлкен орасан жерді қорғауға ықпал еткеннің бәрі аспан астындағы сол музейде бес шатыр қорғандары аспан астындағы музей болып табылады. Бес шатыр әлі күнге дейін толық зерттеліп біткен жоқ. Талдықорған қаласының Үйтас саяжай аумағындағы тастағы безендірулер де зерттеп зерделеуді қажет етеді. Сан ғасырлар бойы Қаратал өзенінің жағасында еш елеусіз, ескерусіз жатқан бұл тастар 2010 жылы табылды. Жергілікті тұрғындар тас бетінде адамдар мен жануарлардың суреті бар екенін байқап қалған. Әлкей Марғұлан атындағы археология институтының ғылыми қызметкерлері тастағы безендірулер қола дәуірінен қалған петроглифтер екенін анықтады. Ғылыми сараптаманың нәтижесінде арнайы паспорттары жасалды. Осы ескерткіштердің. Сол жұмыстарды одан ары жандандырып, рухани жаңғыруды жүзеге асыру біздің басты міндетіміз. Жетісу жерінде 2350-ге тарта тарихи мәдени ескерткіш бар. Соның 1519-ы мемлекет қорғауына жатады. Қалғаны археологиялық және табиғи ескерткіштер. Жергілікті өлкетанушы әрі тарихшы ғалымдар Алматы облысындағы 100-ден астам киелі жердің тізімін жасап, Қазақстан Республикасының мәдениет және спорт министрлігіне жолдады. Ардақ Айбарұлы, Олжас Байбосынов, Хабар 24, Алматы облысынан.